ұлттық мерекелер мен атаулы күндер тізбесіне бірқатар өзгеріс енгізілген жөн. Мен республика күніне ұлттық мереке мәртебесін қайтаруды ұсынамын. Сондықтан қазанның 25-і күні жыл сайын егемендік күнін еліміздің басты мерекесі ретінде атап өтуіміз керек. Менде балаларым оқып осы мектептің шығара бержан аңлашылсын бақытты болып, Құда өлі халқымыздың халалы қыз болып. Алла халқым, еліміз жоғалмасын, мәртебеміз жоғалмасын, ұлтымыз көбейе берсін, азат ұлды болсын, тәуелсіздігіміз тұғырлы болсын жандар. Өмір жастарымыз ұзақ болсын, азаттығымыз аз басын, бірлігіміз ешқашан тозбасын, тілімді ешкім кеспесін, тілімді ешқашан өшпесін. Алла балапандарымыз иманды болып ұл-қызым бағымыз басымыздан көшпесін. Республикалық күніне орай республикамыздың мерекесіне орай сендердің орталарында осындай мектепте оқып жатқан орталардың кластарым бар. Керемет. Осындай қазақи киімдерді киіп, әдемі мынандай шашбаулардың неге тақпасқа? Тәрбиелерімізді киіп отырсыңдар, кейбіреулерін керемет әдемі. Солай ғой. Әркімнің өзінің арманы бар. Сол арман орындалады. Армандай беріңдер. Ашық күндері арта берсін тұғыры. Арта берсін мәңгілік тәуелсіздік тұғыры. Елімді, ұзан қайғы жерімді сыртқы жаудан қорғайтын азамат болсам. Елім барда еңсең биік сенінде, өйткені сен жүрсің туған жеріңде. Тілің, дінің, досың барлық бауырым болу керек жүрегіңнің төрінде. Елім барда сенірсің өмірде, жұлдызы боп жарқырай бер көгінде. Отан үшін, ел үшін күрескен, сен жас ұрпақ болма жасық тегінде. Елім барда ерке өскен ұлансың, біткен дейін шыңға биік шынарсың. Елім барда шаңырағы еңселі, әлемдегі ер тұлғалы алыпсың.